Dinde biz barыбызды аңлайбыз да, анасы ауырса, адам өксіз болады дейбіз да. Дінде ата ауырса болады, сәби өксіз. Ата ауырса болады, сәби өксіз. Ең ұлы кереклісі сәбиге атады. Қалай ата? Ер кіші маталы төл, ер кіші ата. Ер кіші ата. Бізге үлгі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам үйреткен еткен бізге қалай қарарға, қалай өстірге сәбилер. Біздің пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтқан еткенде, сәбилеріңізге 7 жыл болса, өретіңіз алаға намазды деген. 17 жыл төл, 47 жыл төл, 7 жыл. 10 жыл толса, қаққан етігіз деген. Қаққан етігіз деген. Sonra alimler айтқандыла, сәбині вообще не түрлі да қағарға, игі түлді, ашқы түлді 10 жылы толғыншысына дәрді. Бір мадар табып, арю қалда үретіп, аңлатып, білдіріп, но қол жеттірмесі керек. 10 жыл толса, намазына жарсуы болса, толтырмаса қағыз деген. Түйген түл, күлтім салып, açtып, инжітіп түл, динден кері бұрған түл, қаққан етіп, аңны наказания бола керекті. Аңға сору бола керекті. O сәби аңлара керекті намазыны, хақын бағасын. Сахабала, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бізні төгерегіне жиылғаны бұл үмметіне машқа адамлары, Аллахның разылығы Аллаға болсын, сәбилеріне ораза тұттыры еділі дейді, уақ заман шықта дейді. Күн ортадан еңгер болып ала, аш болып жыласала дейді, ала ойыншақ шықла етіп, сәбилерін бұл жұта еділі дейді. Açlıqların unutып, оразаларын тұтар үшін дейді. А бізде 18 жыл болған, мазалы кіші жатып, не намазға тұрған жоқты, не ораза тұтқаны жоқты, бұл сәбиді, бұл кетчеді, бұл қарусыз жоқтыды. А қачан? Қачаннан башларық бұл? Қарачайлы айтқанда чыбықлығында бүгілмеген, қазықлығында бүгілік түлді деген та Қарачайның сөзі дол.